Достар, сіздермен бірге Нази Тока. Менің арнама қош келдіңіздер. Бүгінгі видео бізде Тока туберлер арасындағы достық. Сіздерге бұл сериал сіздерге ұнайтынына сенімдімін. Арнама тіркеліп, лайктарыңызды басып, подписканы басып, колокольчикті басып кетуді ұмытпаймыз. Шöyle достар, сериалымызды бастаймыз. Мен өзімен ұйқым келіп кетті, шынымды айтайын. Ұйықтай берейікші, өтініш. Иә, шынымды айтайын, менің де ұйқым келіп кетті, біздің кеш батып кетті. Иә, онда кеттік, киімімізді ауыстырайық. Иә, кеш. Кеттік онда. Достар, мен кішкене ауырып тұрмын, сондықтан мен даусымды бермеңіздер. Так. Мен бірінші ауыстырып алайын. Давай. Ух, сенің киімдерің не деген көп бар ғой. Менің киімдерімнен өте аз. Ай, жарайды, бұл көп сөйлемеші, ұйықташы бар. Жарайды. Басыңды байлақ. Не істей ма? Соға ма? Иә. Қайырлы түн. Өте сүйкімді. Істеп сағынып кеттім ғой мен де. Телефон көріп, көзім ауырып кетті. Менің де ғой. Мә, біз деген сабақтан бағана сағат 6-да келіп едік. Енді бағана мен телефон қарап отыр екенбіз ғой. Иә, әпке, дұрыс айтасыз. Қой, құрсын. Шешініп жатайық. Иә. Так, мен киімді ауыстырып алайын. Мен болдым, енді сен ауыстырып ал. Қазір. Так, қайда менің пижамам? Так, вот. Так. Қайырлы түн, әпке. Өзіңе де қайырлы түн. Жаттық. Мен үстінде жатамын. Той, бір таң атып қапты ғой. Ой, тұрайын құрсын. Ой, ойбай, мына қыз ұйықтап жатыр ма әлі? Тұр бол, София, тұр. Тұр бол, қазір сабаққа кешігеміз, тұр. Ой, не болды әпке тағы? Ұйықтай тұрайыншы, 2-3 минут. Туй, тұр, маған артық сөз керек емес, София, тұр. Туй, бір әпке, ұйқы бермедіңіз ғой маған. Одан да Айзере мен Назиді оятпайсыз ба? Ой, олар тұрады ғой, сенің онда не жасағың бар? Одан да өзіңе қарап алшы бірінші. Бол, тұрайық құрсын. Шай тамағымызды ішіп, мектепке бармаймыз ба? Олар кешіксе, кешіге берсін. Оған мектепке мен оларды күтіп, бірақ барамын. Олармен дос болып алғанмын. Жарайды, бол, енді кеттік. Иә. Бүгін сенде қанша сабақ? Менде так, 2 сабақ. Вроде. А, мә, сенікі класс екен. Менде де 3 сабақ қой. Енді сіз 5-ші сыныпсыз ғой. Жарайды, мен киімімді киіп алайын. Дала нормально сияқты ғой, иә? Иә, нормально болып тұр. Жарайды, жүріңіз, завтрагымызды ішейік. Иә, мына менің телефоным, мына менікі. Мына заколкамды тауып алайын, кеттік онда. Тамақ жасауға вообще уақыт жоқ, одан бір нәрсе іше салайық. Не ішеміз, не ішеміз? Той, бір. Соны жасауым керек еді. Той, бір. Жоқ, міне достар. Той, білмеймін, артық жағын. Е, мына жерде бір әнім бар, сүт бар екен, соны ішіп салайық. А, ол коктейль ғой. Кеше төртеуміз осы біздің үйге келіп, Нәзікпен кім әкеліп тастады ғой, Айзере екеуі. А, иә. Сумкамызға, ойбай, мына шымып қайта. Сумкаңа саламын телефонды. Қазір саламын. Ойбай. Так, конечно, іштес. Я ішке жатырмын. Дәмді екен. Я, аппетит ашып тұр. Мә, шынымен де тәтті екен. Ой, мен не айтып кеттік біз, кеттік. Мына посудамызға салайық қазір. Так. Ой, посудомойка неге? Так, кеттік оны. Я, я, посудомойка. Давайте кеттік. Кеттік, аналарды оятайық. Иә, мен оятайын ба, не істеймін? Мен оятамын, кеттік. Жарайды, сіз оята беріңіз. Ей, тұрыңдар! Той, тұрыңдаршы, қыздар! Айзере, Нази! Ой, не болды таң атпай? Зәремізді алдың ғой тегі, ұрсып жатсың. Соны айтам, не болып қалды? Ей, сабаққа бармаймыз ба? Той, сабақ па? Той, бір жарайды, тез тез киінейік, онсыз да сендердің кесірлеріңнен кешігіп бара жатыр. Той, қайдан білеміз, біз будильник қоюды ұмытып кеттік. Соны айтам, тез киініңдерші. Қазір киініп жатырық қой, сол ғой, сол. Күте тұрыңдар енді. Ту, сумкасыз барғым келіп тұр. Той, тез тез сумкаларын жинаңдар қазір. Давайте, кеттік енді. Иә, кеттік. Айзере, саған не болған? Той, бүгін сабақ болатын, нервім кетіп жатыр мен просто бар ғой. Ту, Айзере, сабыр ет. Бүгін еще қиын қиын сабақтар ғой. Ту, қанша достар бар ғой, нервті кетіріп. Ту, ладно енді, қыздар, енді кеттік. Бүгіндерімізге сәттілік! Өзіңе де рахмет, өзіңе де рахмет. Ал, достар, сіздерге тукатуберлер арасындағы достық сериалымыздың бірінші бөлімі ұнаған болса, еңбегімді бағалап, лайктарыңызды басып, комментарий жазып, достарыңызбен бөлісіп қойыңыздар және 650 подписчик жеткізіп тастаңыздар. Сонда мен батылдан жеңетін боламын. Еще, достар, сау болыңыздар, қолдауларыңызды күтетін боламын. Пока пока, I love you.